тәрбиесін ол вақытта ойнарға вақтыңыз қалай ма? Жоқ қызым, біз ойынның қойда ойнағанны да білмейбіз, потому что суғыш болғаштан бүттік кішінің рухы сынды. Бүгін не ошарға, жағылық нешік әдірлерге, үйде қалған опайларына, анан соңында әнелер әлі іштен қойтуға суда тошырға керек ие. Міне шушылай болды. Біз енді бақшадан бәрәңгіні олып, қырып бәрәңгі үлгіргестін, үзлері қойтқаш жағалары ұшаққа шырпы жоғыя, кешілерін жондырыға керосин болмады. Шыра жондырып ошаған шоқлары бізде болды. Әнкейіні жіберділер транспортқа. От жегіп кетті қадір бүгілмеге, әйемі бүгілмеден олар олып қойттылар семене. Шүгіндір семенесі, ол шүгіндір шешілмеді ол жылларына. Оның соңында әнкейлер кеттілер шоллыға, шоллыдан олып қойталар ие, тракторға гәруши керосин. Оның соңында шуннан олып қойталар ие, комбикорма. Әйемі? Ол фирмаларға бұдауға болғандыр ма, онсын білмейм. Әдеттім балалары бар ие, әдеттімға тігірмен тортып, аның соңында шул деттімға урман кесерге баралар ие, утынап қайталар ие. Шушылай болды. Суғыш осынан кеткен балалар кеткестен ауылда шушынды құтшыққыш септиский ангина болды. Күзлерін тұман босты ауылына. Кезелерінің күзлері суқырайды, ол қора тұман ішінде жүру бик ауыр болды. Ол тұман көтерілгеннің соңында медицинаның венті шекелі оққынилер сырып алдылар. Ситенлеріні, қозықларыны битлерге келіп урала тұрғаннары. Бұл 43-ші жылының күзінде болды. 44-ші жылының yazında әнкейлер бүгілмеге ит илтірге кеттілер. 2 кіші бір болып қолшанасы білен 50 килограмм итні тортып. Шуннан әнкейлер қойтқан вақытта 2 жігіт серлеген мұннан енді барған, шона біле тортып алып қойтқанлар, бірсін Илбек оғылында қалдырғанлар Жәмилов шайықны, Қадиев, Тәлғәтіні Қорамалға шақлы алып қойттылар опалары. Қойтқастын әйттілер, үлет шыққан, Илбекте кіші үле деп, май ойына шыққаншы, уже бізде де кіші үле башлады. Ең бірінші, Минхажуа Латифа опаның Әнуар исімні малайы әнкейлер қойтқаншы үлгенеге. Оқу яшында болмаған соғи. Әне шул жиған итмекні ошап, оғыланып, больницаларға енді қазір бүтін ауруларына солдылар, оп келелер, ауыз бұрынларынан қан кете, көзлерінен, құлақларынан келіп, шушылай еттіріп, біздің Қорамал ауылынан қорты жашы білен ауылы үйішінен бишер үліші де болды. Демей өмінізді хапа, ері суғыштайы 5 баласы қалды. Аның да баласы үлді шушылай. Қортлар да үлді. Аның соңында жиған итмәкні жиып, бізге қырдан олып қайтқан бошақларыны уалап, ұздавайт еттіп, бізге енді 10 килоға 4 килограмм ұн берділер. Міне орышыны, шолыда тортылған, шондағы милициядан қойтқан нені. Міне шул бик хәтерімде қалды. Суғыш ортынан кеткен, осынан кеткен балалар кеткестен, шушында ауылдағы жетим қолған, Тирезүн ауылдағы Тәкірмен, Нүркөй, Имен ауылы, аның соңында Мұрбаш, Мұртамақ ауылларынан шушы біздің деттумда үстілер.